Абонент какой у вас? Қызыл ғой. Не понял. Актив. А, актив. Номер скажите. 8701. Жігіттер, не осы жігіттер секілді бір вайн, скетч түсіріңдер деп айттым ғой мен сендерге ана жолы. Ну, по идее түсіру керек еді, приколдар. Но, но, но. Мен сендерге ана жолы айттым ғой. Арман, балалар жинаңдар деп, талант жігіттер жинаңдар, кастинг жариялаңдар деп. Кастинг па? Кастинг біз жариялағанбыз алдында. Кастинг? Иә? Иә. Таптыңдар ма, іздеп жатсыңдар ма, не істеп жатсыңдар өзі? Е, балалар дайындап қойғанбыз уже. Бүгін или? Иә, бүгінгі, бүгін Бүгін келеді, бүгін. Бүгін келу керек. Енді қайда енді маған результат керек қой жігіттер, көрсетсеңдерші қайда ол жігіт? Все, все, аға, істейміз, болды, результат болады, аға. Бүгін көрсетеміз сізге результат. Все, нормальный жігіттер жинадың ба? Үйін алар профессионалдар. Иә, все, давай, аттарың кім болды, айта беріңдер. Менің атым Ғабит, мен алқашпын. Бә, Салауат, не мынау енді? Ой, айтып қойыппын ғой. Мен саған айттым ғой, нормальный адамдарды жинашы деп еді. Бастық ұрысып жатыр, көрдің ғой бағана. Бүгін кешке көрсету керек қой, неме көрсетеміз, осыларды көрсетеміз бе енді? Бар ма өзі нормальныйлар ішінде? Бар не қазір точно, осы келесің, точно, профессионал. Мен алтын балқыта алам, темір өндіре алам, былай сваркаға де нормальныймын, оқыған, тоқыған адаммын. Жоқ, жақсы аға, енді сіз оны бізге не үшін айтып отырсыз? Өздерің емес пе кастингқа жұмысқа аламын деген? Бұл кастинг, аға. Не істеп отырсың? Түрме емес па нені? Қайдағы түрме? Енді әбәлейін қалай тағады? Егер блатной бір номер беріңдерші, не беремін ой? Не деймін енді? Қалғандардың айтқанына қосыламын. Главное, жастар бақытты болсыншы. Так, Жүргеновті бітіргенмін дейді. Рас па? Рас, рас. Киноға түскен дейді. Ақан Сатаевтың киносына? Да, ну, айттым ғой, профессионал. Мынау не, рэпер жігіт, Дәстүр деген жігіт не? Рэпер? Рэп жақсы айтады, мына қыз қарасшы. Айта беріңіз, Дәстүр, рэпті қалай бастадыңыз? Көбісі ойлайды, рэперлерді қызы тастап кеткен соң рэп бастап кетті деп. Жоқ, мүлде олай емес. Жоқ, базар жоқ, мен де қызым тастап кеткен. Оған мен өйтіп қайғырып, басқалар сияқты күн-түні жылап, ондай болған жоқ менде. Жоқ, Айжан, конкретно сен мені тыңдап тұрсаң, мен ана қайғылы махаббат деген рэпімді саған арнаған жоқпын конкретно. Сен менің жүрегімді жаралаған жоқсың, Айжан. Жаңағы жаман номер қайда берші? Ол керек па? Қазір мен 5 минуттан соң келемін енді. Денеңді боста, дискотека 90-та. Машина бітіп қалыпты. О, қас дейсіңдер ма? Жоқ, аға, біз кастинг ұйымдастырып жатырмыз, кастинг. Той, аймай. Сестренкіні алып келдім ғой ауылда не? Қас дейді де осы жерге. Подвать дейді адамды. Айтшы. Айжан, тыңдап алшы. Мен сені сүйем. Қайтадан қосылайықшы. Қалай жігітім бар? Айжан. Айжан. Айжан, тыста. Айжан! Айжан! Жоқ! Айжан. Неге менің жүрегімді жаралап кеттің? Оңбаған. Америкаға барып киноға түскенде, қой, мынауың ет, базар жоқ қой, мынау. Молодец, жақсы тауыпсың, все, осыны алайықшы, нормально келіп тұр. Бастық разы болды. Все, все, нормально. Сіз жұмысқа қабылдандыңыз. 当我最需要父母亲的时候，6岁半他们就走掉。 Жоқ, кас. Түсіндірші. Қас емес, аға, кастинг, кастинг. Айтпайсыңдар ме? Кастинг етіп батсаңдар жинап жатырмыз деп. Алып келмеймін ба ауылда тоғыз жүр ғой жарместер. Мен резіңкені немеге алып келдім? Аға, мен сізге резюме деп түсіндіріп едім ғой, қайдағы резіңке? Осындай адамдар жинаймын енді адам кастингқа, Қайда қарап жүрсің сен? Қазір бастыққа не көрсетеміз енді? Шақыр енді осының бәрін. Енді осының бәрін жина енді. Басқа ешкім жоқ, не істейміз енді? Осыларды көрсетеміз енді. Осы командамен YouTube проект бастаймыз онда. Базар жоқ. Дискотека, күнде біздің ауылда дискотека. Колонканы жару